Коронавирус пандемиясы кезінде Венесуэланың мұнай өндіретін кәсіпорындары біртіндеп жұмыстарын тоқтатуда. Сол себепті өндіріс ошақтары қаралтынды өндіруді азайтып жатыр. Бұл елдегі саяси әрі экономикалық жағдайды қиындатып жатыр. Маусымда Венесуэла мұнайының көлемін азайтуға не себеп болды? Басты себеп ғаламдық нарыққа қаралтында тасымалдай алмау. Бұл оқиға Венесуэла халықаралық қауымдастықтан оқшаулануының кесірінен болып отыр. Маусымда Венесуэлда қаралтынды өндіру 80 жылда болмаған рекордтық көрсеткішке дейін азайды. Басты себеп мемлекеттік мұнай өндіретін Петролисді Венесуэла компаниясына қатысты Американың санкциясы. Шектеу кесірінен компания шикізатты шетелге экспорттай алмай әлек. Бұдан өзге себептерде баршылық. Көп жылдар бойы Венесуэла бағаны төмендетумен табысты азайту саясатын ұстанып мұнай өндіруді көбейткен жоқ. Біздер 40 жылға жалғасқан саясатты баяндап отырмыз. Бұрын Венесуэла мұнайды сатудан қатты валютаның 90% алып келгенді. Өндірістің көлемімен экспорт азайған шақта Венесуэла тоқырауға тап болды. Соңғы жылдары Венесуэлда тоқырау байқалады, алайда бұл тоқырауды болжап білу мүмкін емес. Бізде өндіріс пен сатып алудың деңгейі төмендеді. Венесуэлықтардың сатып алу қабілеті азайғаны ешкімге де құпия емес. Елде қаралтын көп болғанына қарамастан жанар жағармай тапшы. Мұнай өндіретін компаниялардың құрылғылары ескіріп, көп көлемдегі шикізатты қазір өндіре алмай отыр. Немістің Гамбург соты 93 жастағы ер адамды 2-ші дүниежүзілік соғыс кезінде нацистік концлагерде 5232 адамның өліміне қатысы бар деп үкім кесті. Сотталған адамды 2 жыл бас бостандығынан айырыпты. Бұл концлагердің жұмысшылары мен бұрынғы нацистерге қатысты соңғы сот процесі. Аталған адамның тек есімі ғана жарияланды. Оның есімі Бруно. Ол Польшаның Гаданьсканың маңында орналасқан Штутгольф лагерінде күзетші болып қызмет жасаған. Соттың шешіміне сәйкес ол 1944 жылдың тамызынан бастап 1945 жылдың сәуіріне дейін күзетші болып қызмет жасап, кісі өліміне кінәлі деп танылып отыр. Ер адам осы уақытта лагерде жұмыс жасағанын растапты, алайда ол кісі өліміне қатысым жоқ дейді. Тарихи жазбаларға сәйкес соғыс кезінде концлагерде 65 мың адам өлтірілген. Марқұмдардың көбі еврей ұлтының өкілі болған. Бруно концлагерде күзетші болып жұмыс жасаған кезде 17-18 жаста болыпты. Күзетшінің қылмысқа барғаны дәлелденіп отыр. Алғашында прокурорлар қылмыскерді 3 жыл бас бостандығынан айыру туралы жазаны сұраған еді. Жергілікті бақтың хабарлауы бойынша сотталған азамат концлагерде қаза тапқан марқұмдардың туыстарынан кешірім сұрап, бірақ өз мойнына жауапкершілік алмаған. Бруноның денсаулығына байланысты сот процесі күніне 2-3 сағаттан ғана болған. Күдіктілердің саны жыл сайын азайып бара жатқанына қарамастан, Германияның прокурорлары көп адамды жауапкершілікке тартқысы келеді. Оңтүстік Африка Республикасында коронавирустың кеңінен таралуына байланысты қайтадан мектептерді жауып жатыр. Елдің аумағында 408 мың адам вирусты жұқтырып, 600 науқас аурудың кесірінен көз жұмған. Оқушыларға арналған карантин туралы елдің президенті Сирил Рамафоса хабарлады. Министрлер кабинеті барлық мемлекеттік мектептер 4 аптаға үзіліс жариялау керек деп шешім шығарды. Африка елдерінің ішінде Оңтүстік Африка Республикасында COVID-19 вирусын жұқтырған және сырқаттан қайтыс болған марқұмдардың саны өзге елдерге қарағанда көш бастап тұр. Оңтүстік Африка Республикасы әлем бойынша коронавирус инфекциясын жұқтырған елдердің ішінде 5-ші орынға табан тіреді. Континентте ауырып жатқан науқастардың тең жартысы біздің елдің азаматтары. On our beloved continent Africa. Мектептер 27 шілде мен 24 тамыз аралығында жабылады. Тек мектеп бітірушілер, яғни 12 сынып оқушыларына шектеу жоқ. Олар карантинде бір жұма ғана болады. 7 сыныпқа көшетін оқушылар 2 аптада үйде отырады. Оқу жылы 2021 жылы аяқталмақ. Оңтүстік Африка Республикасында 1-ші рет оқу орындарын наурыздың аяғында жапқан еді. Мекемелер 1-ші маусымнан бастап өз жұмысын жалғастырды. Үкімет, мұғалім мен оқушылардың ата-аналары мектептерді жабу төңірегіндегі сауалда бірауыздан шешім қабылдай алмай әлек. Кәсіподақ өкілдері эпидемия шарықтау шегіне жетпейінше оқу орындарын ашпау керек дейді. Білім беру саласының сарапшылары мұндай шектеу шараларына қарсы шығып отыр. Карантин уақытында билік кедей аудандарда оқитын оқушыларды азық-түлікпен қамтамасыз етеді.
жүрек қағысы мен калорияны жіті бақылау отыратын ақылды білезіктер COVID-19 кеселін анықтауға көмектеспек. Аталмыш білезіктер вирустың алғашқы белгілерін айқын көрсетуге мүмкіндік береді. Жұқпалы инфекцияның алғашқы белгілерінде жүрек қағысы мен демалу азаятын көрінеді. Вирусты жұқтырғаныңызды білгенше, сіздің организмде түрлі өзгеріс болады. Яғни жүрек қағысы өзгеріп, өзгеде өзгерістер болып жатады. Осы өзгерістерді ақылды білезік жазып отырады. Олар күніне 250 мыңға жоқ деректерді жинақтайды. Ақштың Стэнфорд университетінің ғалымдары 5000 волонтерді жинап, олардың көрсеткіштерін зерттеуде. Волонтерлердің ішінде 30 коронавирусты жұқтырыпты. Науқастардың 80%-ында ақылды білезіктер ауру анықталғанға дейін кемінде 3 күн бұрын өзгерістерді хабарлап отырған. Трекердің көмегімен бір жағдайда 9 күн бұрын ауру белгілері пайда болғанша инфекция жұқтырғаны анықталыпты. Біздер ауру белгілері пайда болғанша адамдардың 60%-ында инфекцияның жұқтырғанын айталамыз. Ол керемет мүмкіндік. Яғни біздер азаматтарға үйде қалып, көшеге шықпай өзгелерге вирусты жұқтыртпау керектігін ерте айталамыз. Фитнес-білезіктердің жасақтаушы компания осындай зерттеулерді жүргізіп жатыр. Шараға ақш пен Канададан 100-ге жуық адам қатысуда. 900-інде COVID-19 инфекциясы анықталған. Біздер осындай бағдарлама немесе функцияны іске қосқымыз келеді. Адамдар осы құрылғыны пайдалана отырып, COVID-19 кеселін ерте анықтайтын мүмкіндікке ие болады. Құрылғыны жасақтаушылар фитнес-трекерлерді үнемі қолданып, спортпен кәсіби түрде шұғылданатын спортшылардан сырқатты ерте анықтау мүмкіндігін де зерттеп жатыр. Пандемия кезінде жұмысын сақтап қалғысы келетін жандарға мейірімді болу үшін батыл болу керек қоры 27 Филиппинге велосипед сыйлады. Азаматтардың көбі әлеуметтік аз қамтылған отбасынан шыққан. Олар жұмыс орнын сақтап қалғысы келеді. Роналды тамақ жеткізеді. Оның ескі велосипеді жүйе бұзылып қалатын, сол себепті ер адам ақшамен уақытын көп жоғалтатын. Велосипед мен үшін жай ғана дүние емес, ол маған көмектеседі. Велосипед менің күнделікті көмекшім. Қорды бір жыл бұрын Гленді және Джордж Канлыс негізін қалаған. Олар 17 жасында қайтыс болған ұлы Бенджаминның рухына арнап жасапты. Велосипед сыйлап қайырымдылық акциясы жасауға ұлы түрткі болыпты. Бір кездері марқұм велосипеді сынған сатушыны көріп, өз ақшасына көлікті жөндеп берген. Осындай жағдайды бастан кешіп жүрген жандар көп. Оларға көмектесу қажет. Бір-бірімізге көмектессек қана мейірімді бола аламыз. Жарыстың қорытындысынан кейін велосипедтерді таратып берген. Мен өтініш бердім, жолдасым көп жұмыс жасайды. Сол себепті үнемі велосипеді сынып қалады. Лидер атты 2 жасар баланың анасы да жаңа көліктің иесі атанды. Күйеуі жұмысынан айырылған кезде азық-түлікті әйел адам тасымалдаумен айналысып жанбағат. Мен өте бақыттымын, енді маған жаяу жүрудің қажеті жоқ. Қор садақаның арқасында күн көруде елі зайыптылар адамдарға барынша көмектесетін қайырымдылық бағдарламаларын іске қосуды келешекте жоспарлап отыр. Кубалық бойжеткендер өздерінің 15 жасын салтанатты түрде атап өтеді. Бұл оқиға кансионера деп аталып, олардың кәмелеттік жасқа толуын білдіреді. Биылғы жылы жас кубалық бойжеткендердің дәстүрлі көйлектеріне бетперделер де қосылды. Бетперделерді олар фотосессия уақытында да шешпейді. Бетперде маңызды, себебі ол біздің қалай тұрғанымызды көрсетеді. Бұл тарих қайналады. Және менің қызым өзінің 15 жасын ерекше жағдайда атап өткенін балаларын айтатын болады. Сол уақытта бізге қорғаныс маңызды болғанын айтатын болады. Бойжеткендер бетперделерді өз көйлектерінен сәйкестендіріп алуға тырысуда. Бойжеткендер үшін көйлек пен бетперден тұратын киім керемет үйлесімділік табады. Меніңше бұл сән қалады. Олар киімдеріне сәйкес келетін бетперделер іздеуде. Қазіргі таңда өз-өзіне қамқорлық көрсетуің қажет. Бетпердемен суретке түсу де қажет. Суреттер бәрібір жақсы шығады, сондықтан бетпердені кию міндетті.
Куба карантиндық шектеулерді шешуде дегенмен дүкендер әзір ашылған жоқ, сондықтан тігіншілер киім тігетін маталарды қайдан аларын білмей әлек. Мәселен, бір тігіншіге тор матаға сәйкес бетперде тігуге қажет болды. Бұл керемет тәжірибе, себебі менде ондай мата жоқ, материалды таба алмадым, сондықтан жұмысыма жаңа әдістерді енгізуге тура келді. Айта кетелік, кинсонеро Латын Америкасының өзге де елдерінде тойланады. Үндістандағы шығыс штат Бихар мен солтүстік шығыстағы Ассам штатындағы су тасқына байланысты жағдай ушығуда. Қаза болғандар саны 89-ға жетті. Жауын-шашын маусымында тасыған өзендер бүкіл ауылдарды қопаруда. Осылайша мамыр айынан бастап Ассамдағы әлемдегі ең ірі өзен Брахмапутра 2,5 мың елді мекенді басып өткен. Өз үйлерін 2,750,000 адам тастап кетуге мәжбүр болған. Адамдар биіктеу жерлерге қоныс аударып, аман алып қалған малдарымен жол жиегінде паналауға мәжбүр. Біздің ауылдарды су басып кетті. Қазіргі таңда ол жақта ештеңе жоқ. Біздер өзеннің арғы жағалауындағы қауіпсіз жерге қоныс аударуға тырысудамыз, және біздер ол жақта қанша уақыт қалатынымызды білмейміз, себебі жауын-шашын маусымында 2-3 су тасқыны күтіледі. Үндістан билігі зардап шеккен аумақтарға құтқару командаларын бағыттаған, сонымен қатар алшақта орналасқан ауылдарға да жетуге тырысуда. 122 команда ел бойынша 20 штатта жұмыс жасауда, дегенмен Ассам мен Бихар күштердің көп шоғырланған жері болып қала бермек. Сонымен қатар Бихардағы Музафарпур және Симасатпур округтарында су тасқынан зардап шеккен тұрғындар билік тарапынан ешқандай көмек келмегенін айтуда. Оларға жергілікті тұрғындар көмектесуде. Айналамыз толған су, біздер қайда барарымызды білмейміз. Барлық жол жабық. Біздің үйіміз осы жерден 3 шақырым жерде орналасқан. Азығымыз таусылды, сондықтан жергілікті тұрғындармен келістік. Биліктен ешқандай көмек келмеді. Мен өз қолыммен үй салудамын. Су тасқыны басталды, сондықтан отбасыма арналған жаңа үй салуыма тура келеді. Жауын-шашын астында тұра алмаймыз. Бізге ешқандай көмек ұйымдастырылмады. Биліктен қандай да бір көмек жіберуін сұраймын. Оңтүстік Азиядағы жауын-шашын маусымы маусым айынан қазан айына дейін жалғасады. Адам қазасы тіркелген су тасқындары бұл аумақта жыл сайын тіркеледі. Биылғы жылы жағдайды коронавирус пандемиясы ушықтыруда. Айта кетелік, Үндістан коронавирусқа шалдыққан адамдар саны бойынша әлемде 3-ші орында тұр, және адамдардың қоныс аударуы жағдайды одан әрі қиындатуы мүмкін. Жиырма жылдан соң әлемдік мұхиттағы пластик көлемі 3 есе ұлғаюы мүмкін. Мұндай нәтижеге Science журналындағы жарияланған зерттеме авторлары айтады. Аталмыш зерттеме жұмысын экологиялық норма мен стандарттарды зерттеумен айналысатын ұйымдардың ғалымдары айтқан. Ол құжатқа сәйкес пандемия уақытында бір реттік пластиктік өнімдерді қолдану ұлғайған. Осылайша Азиядағы жағажайларда бүгінгі таңда латексті қолғаптар мен бетперделер көп, ал әлем бойынша қоқыстар көптеген бір реттік пластиктік ыдыстармен толған. Зерттеме жұмысында аталмыш проблемаларды шешу амалдары да көрсетілген. Осылайша мұхитқа түсетін пластик көлемін 80%-ға азайтуға болады. Сонымен қатар, егер ешқандай шаралар қолданбаса, жыл сайын мұхиттарға 11 миллион емес, 30 миллион тонны пластик түсетіні ескертілген. Бұл дегеніміз 2040 жылға қарай мұхиттарға түсетін пластик көлемі 600 миллионға дейін өсетінін білдіреді. Пластик пен ластану барлығына қатысты. Бұл менің немесе сіздің ғана проблемаңыз емес. Бұл бір елдің проблемасы емес. Бұл проблема барлығына тиесілі. Егер ешқандай шара қолданбаса, жағдай ушығады. Құжатта миллиардтаған доллар инвестицияны пластиктің балама материалдарын өндіруге бағыттау ұсынылған. Сонымен қатар, қоқысты дамушы елдерде қоқысты жинау мен қайта өңдеу кәсіпорындарын құру қажет. Энергетикалық өнеркәсіптен де көптеген өзгерістер күтілуде. Қазіргі таңда көптеген ірі компаниялар химиялық зауыттар құруда. Қуат көзінің баламалы түрін өндіру барысында жанармай бизнесі қысқартылуда. Сондықтан пластик өндірісінің көлемі өзгертілуде, ұлғаюда. 1950 жылы әлем бойынша 3 тонн пластик өндіргенбіз. 2017 жылы бұл көрсеткіш 348 миллион тоннаға дейін өскен. 2040 жылы аталмыш көрсеткіш 2 еселенеді деп күтілуде.